Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурд аудармашы Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Саяжайлар жайын ойлайтын бірден бір әкім Амандығы Баталов. Қала маңындағы елді мекендер дамуын ерекше назарда ұстап отыр. Қала әкімі есеп алдында тағы да бір аралады. Ғаз да келет, бәрі жақсы, сізге үлкен рахмет. Әкімдер іскерлігіне есептер айғақ. Бүгін Талдықорған қаласы, Панфилов, Еңбекші Қазақ аудандарының әкімдері ел алдында жылдық жұмыстарын қорытты. 200 миллион теңгені құрайтын Асқарпи ғамшы компаниясының жылына 1000 тонна бөлен етін өндіретін серті іске қосылды. Президент пәрмен берді, үкімет орындатты. Небәрі бір апта ішінде шетелдік автокөліктерге тағылатын нөмірлер дайын болды. Бірақ сары нөмір алуға тиістілердің асығатын түрі жоқ. Бірінші ақпаннан бастап, қазір кезге дейін құжаттарды тіркеуге жүгінушілер болған жоқ. Бүгін Талдықорған маңындағы Үйтас саяжайы ынтымақ тұрғын үй массиві тұрғындары бір қуанып қалды. Ойламаған жерден орталарына облыс әкімі келіп, жағдайларын білді, мұң мұқтаждарын тыңдады. Саяжайлар проблемасына қатысты нақты нұсқау тапсырмалар берді. Қаладаға бірнеше үй ауласында тексерді. 100 рет естігенше, 1 рет көр деген. Амандық Баталовта бұл жолы қала әкімінің есептік баяндамасын тыңдамас бұрын бірқатар нысанды арнайы аралап шықты. Жазира Исаева топтасын. Талдықорған атына зат сай болу керек. Әр көше көкке малынып, аулалар абаттануы тиіс. Бұл амандыққа бас болу үшін жай сөз емес. Іске асқанын шаһар шеңберінен ақ байқауға болады. Барлығы да қала тұрғындарының жайлылығына арналған. Бұл бағыттағы абаттандыру жұмысы кезең-кезегімен жалғасуда. Биыл 38 аула қолға алынады. Былтыр 10 аула жасалыпты. Бірі Жансүгіров көшесіндегі 71-ші үй алды. 18 миллион теңгеге жасалған. Атқарылған жұмысты облыс әкімі арнайы барып көрді. Біткен істі бағалап, мердігер компания өкіліне сын ескертпе жасады. Функционально очень удобно и эстетика должна быть еще. Елбасы сказал же, самый красивый город Казахстана, дұрыс па? Мы этому должны соответствовать. Красина көшесіндегі 23-ші үй ауласы да былтыр жасалыпты. Қазіргі кейпі көз қызықтырады. Енді мұнда балалар алаңсыз ойнайды, қауіпсіз. Тіпті ересектер үшін де бар жағдай жасалған. Талдықорған қаласында жүйелі жұмыс нәтижесінде аулаларды абаттандыру биыл аяқталады. Келесі кезекте үй шатырлары жаңартылып, қасбеттер жаңаланады. Жаңа бағдарламамен қолға алынатын жұмыстың қазір жобалары жасалып жатыр. Қаржы бөліп оны жасаймыз, деді әкім. Мұнан соң Үйтас саяжайына барды. 4000-нан аса тұрғыны бар мекеннің халқымен кездесті. Ешқандай жерде саяжай аумағына мұндай қаржы бөлінбеген. Үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Газ кірді, жарық бар. Ендігісі сапалы су. Ауыз су үйтастықтар үшін басты мәселет. Биыл толық шешілет. Қазір құны 956 миллион теңге болатын 43 шақырымдық жоба қолға алынып жатыр. Бүгінгі күнге 27 шақырым су құбыры тартылған. Биыл 16 шақырымы жасалады. Толық біткен соң көптің келісімімен үйді-үйге тартылмақ. Құлармен келісіп атырмыз. Көше-көше болып, әргім бір тұрба тасымайтындай, бір жерден алып келеміз де, бәрлігі ортадан ақша шығарып, бәріні бірге істемесек, әр мәшінемен, әр түрлі тұрба қойып, қиналып кетесіздер. Жалпы 15 көшесі бар саяжайдың екеуі ғана қала балансына өткен. Сондықтан үйге тіркеу сынды құжатқа келіп тірелетін мәселелер іркіліп тұр. Үйтастықтар өз күшімен мешіт салып та, оның да құжаты тіркелмей тұр. Зираттық жер тағы керек. Көптің ұсыныс тілегін тыңдаған Амандық Баталов әрбірінің орындалуын қала әкіміне тапсырды. Орай келгенде үйтастықтарға көп жыл күрмеуі шешілмеген автобус мәселесінің де шешілетіндігін жеткізді. Еще большая проблема и вопрос. Тағы үлкен мәселе. Саяжайларда қазір балаларды мектепке тасиды. Жаңа автобус сатып аламыз. Балалар қолайлы, жылы жерде отырып жетуі керек.
Ал ынтымақ тұрғын үйлер алқабында су мәселесі жоқ. 4 шақырымға жоқ арық желісінің құрылысы жоспарда тұр. Жылдың екінші жарты жылдығында көгілдір отын келеді. Аз уақытта жарық пен жол жайы да шешімін табады. Освещениесін планда бар, осы биыл істейміз оны. Ал жаңа ғана жол мәселесі ғамзорлаш айтып кетті, 18 километр былтыр істелінді, биыл ары қарай жалғастырамыз. Жалпы бұл мөлтек ауданда 2232 жер телімі бар. 556-сында құрылыс жүріп жатыр. 879 адам тұрады. Жыл санап сан артқан тұрғындарды әсіресе балабақша, дүкенісінде әлеуметтік мәселелер қызықтырады. Мектеп биылғы жылы салынады ма бізге? Біз биыл неде бастаймыз? Коттеджді городоққа 9 орындық бастаймыз. Биыл да? Биыл бастаймыз. Су келді. Светіміз келді. Жолымыз бар. Автобустарымыз жүріп жатыр енді. Сіздерге көп рахмет. Талдықорған шетіндегі саяжайлар мен шағын аудандар қала мәртебесіне сай болу тиіс. Яғни жұрт жаңа қоныстанып жатқан аймақтарда үйлер белгілі ретпен салынғаны жөн. Тіпті тақтайдай жол, көше шамдары, су, газ, кәріз құбырларының тартылуына дейін талапқа сай болса, қала билігі қолға алған жұмыс жылдам атқарылады. Бұл талапты облыс әкімі ынтымақ қана емес, жастар екі тұрғын үй ауданында да қалалық сәулет құрылыс бөліміне бас айтты. Соңғысының даму барысымен танысып, инфрақұрылымына үңілді. Айта кету керек, жастар екіде қазір 300-ден аса тұрғын бар, суы мен кәріз жүйесі тартылған. Биылғы наурызда жарықтандыру аяқталады. Екі автобус бағыты іске қосылған, жолы да жасалып жатыр. Қазір кезде жолдарды салу, былтыр сіздің тапсырмаңыз бойынша Қонаев және Нұрлы жол көшелерін асфальт салынды. Қазір мына көшеге кірген, өзіміз кірген, толығымен былай қарай шығып кете аламыз, ана жол қосылады және жастар екі автобус жүреді. И қазір тротуармен ары қарай жолдарды жалғастырамыз. Инфрақұрылым солардың жол нелерін бәрін жасаватырмыз. Тағы керекті ақшаларды береміз. Анау ең бірінші мынау үлкен көшелерге асфальт, содан кейін былай көше-көшемен соның бәрін жасай береміз. Тағы не мынау әлеуметтік объекттер, мектеп, балабақша орындары қарастырылған. Все сохраненное, ничего нету, да? Халқы жыл санап өскен Талдықаланың ауқымы кеңейіп келеді. Биылдың өзінде 27 мыңнан аса тұрғын үй салуға жер телімін сұрап отыр. Бұл мәселе облыс басшысының тапсырмасымен кезең-кезеңмен жүзеге аспақ. Облыс әкімінің қойып отқан талабы тек қана қала орталығы емес, қаланың сыртындағы осы мүлдек аудандар. Мысалы, өздеріңіз көріп отырсыз, коттеджді городогымыз бар, ынтымақ, жастар бір, жастар екі. Қазіргі күні мынау жастар үш аймағы бар. Бұл жерде биылғы жылы 500 жер телімін беруге дайындап жатырмыз. Бүгін электр желісі құрылысы бітеді биыл, жол бітеді, жаңа су құбырларында биыл жасап бітуге тырысып жатырмыз. Іргелі ірістер жалғасын табады, кейіндеп қалған кей жұмысты жеделдету қажет. Бар жұмысты бақылауында ұстайтын Амандық Баталов аралауын осылай қорытты. Талдықорғанға қатысты әр мәселе әрдайым назарында. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Санада жаңғырта кетерлік сандар. Талдықорғандықтардың ресми саны 174900, ал қала аумағы 38,5 гектар. Халқының саны да Жетісудің бас қаласы да өсіп келеді. Жоба жоспарлар да ауқымды. Бұған бүгін Талдықорған қаласының әкімі Ғалымжан Әбдірайымовтың есептік жиынына қатысқан көпшілік көз жеткізді. Шын жиын маңыздылығын облыс әкімі Амандық Баталов арттырды. Тұрғындар сауалдарына маңызды тұстарында өз жауап берді. Қарапайым халықтың мұң мұқтажын түртіп алды. Талдықорған инвестициялық тартымды қала. Экономикасын 6,4 миллиард теңге құйылды. Өнеркәсіпте 76 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Тағы бір жетістігі құрылыста. Іргесі тоқтаусыз кеңіп келеді. Жалпы жұмыстар ауқымды. 40 миллиард теңгеге таяды. Салада басымды бағыт тұрғын үй құрылысы. Былтыр баспанаға мұқтаж біраз тұрғынның мәселесі шешілді. Мемлекеттік бағдарламалар, жекеменшік әріптестік және жергілікті бюджет есебінен 126,1 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілді. Бюджет есебінен көпқабатты үйлерде 250 пәтер, коттедж қалашығында 155 үйді мерзімінде тапсырдық. Бұдан басқа жеке құрылыс компаниялары есебінен 192 пәтер өткізілді. Жалпы 19 жылы 598 пәтер өз иелерін тапты. Көпбалалы әлеуметтік осал жанұяларға қазір кезде 122 үй берілді. Оның ішінде нарықтан 70 пәтер сатып алынды.
Талдықорған әкімінің айтуынша, халықты баспанамен қамту жұмысы биыл да жалғаспақ. Жұмысы тоқтап қалған 9 үйдің құрылысы қайта жанданады. Биыл 1082 пәтер халық игілігіне беріледі. 24 үйдің жобасы дайын, 7 үй құрылысы басталады. Мұнан бөлек 1032 коттедж құрылысын аяқтау көзделген. 8-ші және 9-ші ықшам аудандары бой көтереді. Бұл жаңа аумақта балабақша, мектеп мәселесі де қарастырылып отыр. Мұнан бөлек шаһарда 2 ірі жоба жүзеге асуда. Бірі әлемдік стандартқа сай салынып жатқан жабық бассейн, екіншісі ширек ғасыр құрылысы тоқтап тұрған ғимаратты студенттер жатақханасы. Енді кезекте біз берілген тапсырманы орындауға тиістіміз. Қала басшысы халық алдындағы есебінде шаһардың газдандыру жұмысын да айтты. Бүгінде облыс орталығында 7000-ға жуық тұрғын көгілдір отынға қосылған. Биыл тұрғын үйлермен қатар нөмір 3-ші қазандықты табиғи газға қосу жоспарланды. Бұл жұмыстар әлі де жалғасады, дейді қала әкімі. 2019 Талдықорған үшін жемісті жыл болды. Құрылыс ілгерілеп, тұрғын үйлер халыққа берілді. Ең бастысы шаһар сыртындағы саяжайлардың мәселесі шешілді. Ауыз және суармалы су тартып, жарықтандырылды. Жолдары жөнделді. Бұл бойынша тұрғындар қала әкіміне және облыс басшылығына ризашылығын білдірді. Тіпті қаладағы шағын ауданның біріне Баталовтың атын беру де ұсынғаны кездесті. Мен Итас саяжайының тұрғынымын. Қала әкіміне ризамыз. Көп-көп рахмет. Көптен бері күрмеуі шешілмеген мәселемізді шешті. Шаһар басшысы 8 рет келіп халықпен жүздесті. Рахмет. Су тартылды, жап жарық жолдарымыз жақсы. Бұл жұмыстарға Амандық Аббасұлы сіздің де еңбегіңіз бар. Сондықтан менің ұсынысым, ықшам ауданның біріне сіздің есіміңізді берсек, сіз оған лайықтысыз. Талдықорғандықтар қала әкімі есебінде ризашылықтарымен қатар көкейтесті сауалдарын қойды. Шаһардағы жолдар, инженерлі жүйелер, ұрланатын люктар, аялдама және тағы да басқа өзекті мәселелер болды. Оның барлығына қала басшысы жауап берді. Ал ең өзектісі жабайы саудамен күрес болды. Былтырғы жылдың өзінде 925 азаматқа 1 миллиард 454 миллион теңгеге штраф салынды. Оның ішінде 810 азаматқа, 800 азаматқа ескертулер жасалды. Адамгершілік жағынан ғана оларға жаңағы наторговданың басшыларын шақырып, бос орындардан 22 орын предлагат еттік. Оған барлығы бара қойған жоқ. Жартылай барды. Қала әкімінің есебін тыңдаған облыс әкімі Амандық Баталов халық алдында облыстағы атқарылған жұмыстарды баяндады. Өңірдегі жетістіктерді атап өтті. Айтуынша, өңір экономикасы қарқынды, жеке инвесторлар көбейді, жаңа жұмыс орындары ашылды. Өңір басшысы есептен кейін тұрғындардың жеке мәселесі бойынша қабылдау өткізді. Әрқайсының жеке-жеке тыңдап, тұшымды жауап берді. Халық шаһардағы газдың жиі өшіп қалу туралы мәселесін көтерді. Бұл бойынша Амандық Баталов жауаптыларға тиісті тапсырмалар жүктеді. Табиғи газды не себепті жиі өшетінін анықтаңдар. Мұны қатаң бақылауға алыңдар. Бұл халық үшін қауіпсіз болу керек. Өшіріп қайта қосып жүрсеңдер қысым өзгереді. Ал бұл адам өміріне қауіпті. Сондықтан да қатаң бақылауға алыңыздар. Жеке қабылдауға келгендердің сауалдары тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, медицина қызметкерлеріне тұрғын үй салу, балаларға сауықтыру орталығын ашу, ауыл шаруашылығы саласына қатысты болды. Мұнан бөлек автобус жүргізушілері де қоғамдық көліктері ескіргенін жеткізді. Бұл бойынша қала және облыс әкімдері биыл қалаға 30-дан аса жаңа автобус келетінін жеткізді. Жалпы қала әкімінің есебінде 30-ға жуық тұрғынның мәселесі тыңдалды. Олардың әрқайсына түшінді жауап берілді. Облыс әкімі былтыр атқарылған жұмыстарға қанағаттанарлық деген баға беріп, биыл да белсенді жұмыс атқаруды тапсырды. Мадина Берқызы, Жаслан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Алматы облысында 585 жоба жүзеге асты. Аясында тарихи танымдық, тағылымдық іс-шаралармен 1 миллион адам қамтылды. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшысы Қырымбек Көшербаевтың төрағалығымен өткен селекторлық кеңесте Амандық Баталов мәлімдеді. Өткізілген шара сан түрлі, арасында халықаралық деңгейдегілері де бар. Бірқатарына Франция, Германия, Ұлыбритания, Польша мен Түркия және тағы басқа мемлекеттер өкілдері қатысты. Ауыл ел бесігі жобасы аясында 7 ауданда 44 жоба жүзеге асып жатыр.
В рамках проекта «Туған жер» «Туған жер» бағдарламасы аясында 2019 жылы аймақта 120 жоба жүзеге асқантын. Бұл істе жетісулық меценаттар тірлігі көпке үлгі. Мәселен, Шамалғанда Үшқоңыр атты спорттық сауықтыру кешені салынды. Жалпы «Туған жер» бағдарламасының елге көп көмегі тиді. 12 спорттық алаң, 7 ескерткіш, 12 ауылдың абаттандырылуы жүзеге асты. Кәсіпкерлер көмегімен өңірде 200-ден аса әлеуеті әлжуаз отбасына баспана берілді. Бұдан өзге де өрісті істер. Қорытынды есептік жиын Еңбекші Қазақ ауданында да өтті. Облыс экономикасына сүбелі үлес қосып отырған аудан 2019 жылғы табыстарды да 2020 жылғы мақсат мінжелерді ауқымды. Жиынға облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашев қатысып, аудан үшін басымды бағыттарды белгілеп берді. 2019 жыл Еңбекші Қазақ ауданы үшін табысқа толы болды. Аймақ экономикасына тартылған инвестиция 38 миллиардтан асқан. Халықтың негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы бағытында оң өсім байқалды. Бұл сала өнімінің өндірісі 120 миллиард теңгеге жеткен, өсім 17 миллиардты құрайды. Былтыр 700-ден астам гектар бақ отырғыздық, бірнеше үлкен қоймалар салынды. Осы ауыл шаруашылық саласы бойынша 2019 жылы 10 миллиардтай инвестиция тартылды. Біраз жобалар іске асайын деп жатыр. Оның ішіндегі мысалы бізде мына Фроска деген біздің завод салынып жатыр. Сонан кейін мына сояның өңдейтін завод, Жетісу соя деген салынып отыр. Аграрлық саламен бірге аудан өнеркәсібінде де жүйелі жұмыстар атқарылды. Сала өнімінің көлемі 40 миллиард 506 миллион теңгеге жеткен. Өткен жылы бір қатар ірі жобалар қолға алынып, ел игілігіне іске қосылды. Арбатабай ауылдық округінде инвестициялық суммасы 1 миллиард 487 миллион теңгені құрайтын 78 жұмыс орнымен қамтамасыз етілетін қуаттылығы 20 мың тоннаға дейін сояны өңдейтін заводтың құрылысы. Сондай-ақ Саймасай ауылдық округінде жалпы инвестициялық суммасы 200 миллион теңгені құрайтын Ассати Ранчо компаниясының жылына 1000 тонна бөлен етін өндіретін серті іске қосылды. Бұл жерде жаңадан 22 жұмыс орны ашылды. Жаңа жобалардың жүзеге асуы аймақтағы жұмыссыздық деңгейін 4,3%-ға төмендеткен, 2766 жұмыс орны ашылған. Үй кезегінде тұрған тұрғындарды баспанамен қамтамасыз ету мақсатында да тиісті шаралар кезең-кезеңмен жүргізілген. 2019 жылы Еңбекші Қазақ ауданында құрылыс жұмыстарының көлемі 16 миллиардқа жуықтады. Енді мемлекеттік қаржыландырған 60 квартиралық үйдің құрылысы аяқталды. Одан бөлек 30 квартиралық құрылысы басталып, оның инфраструктурасымен жасалып жатыр. Одан бөлек 3 ауысымды мектептердің орын жабуға Абдуллин мектебі және Төлеби ауылындағы мектептердің құрылысы басталады. Сонымен қатар аудан басшысы шағын және орта бизнесті дамыту, әлеуметтік, мәдениет, білім салаларындағы жетістіктерімен бөлісті. Инфрақұрылымдарды жақсарту жайы да баяндалды. Тұрғындар аудан басшысы жыл бойы жүргізген жұмыстарға қанағаттанарлық баға берді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары осы жылға бір қатар тапсырмалар жүктеді. Тауарлы сүт фермаларын, ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өңдеу өндірістерін құру жөніндегі жұмысты жандандырсын. Атаулы әлеуметтік көмекті ұсынудың жаңа түрі туралы халық арасында түсіндіру жұмыстарын күшейтсін. Азаматтардың өтініштерін де жойып жұмысын күшейтсін. Басқосудан кейін Ләззат Тұрлашев еңбекші қазақтықтарға жеке қабылдау өткізді. Тұрғындарды толғандырған мәселелерді тыңдап, сұрақтарына жауап берді. Түйткілді сауалдар қатарында баспанаға газ тарту, үш ауысымдық мектептерді жоюмен қатар жолдарды жаңарту жұмыстары болды. Әмина Құдайберген, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Биыл Жаркент өңірінде су күн электр станциялары салынады. Қос нысанға 13 миллиард теңге инвестиция тартылады деп жоспарланған. Сондай-ақ Батыс Европа, Батыс Қытай жолында жаңа сервистік кешен салу жоспарда. Жарықтандыру, ауызсу жүйелерін жаңғыртуда да жаңалықтар бар. Шекара шебінде жатқан ауданның бүгінгі мен болашағы Талғат Өмірәлиевтің есептік кездесуінде кеңінен таныстырылды. Олқылықтар тізіліп, оңалту тапсырылды. Жиынға облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов қатысты.
Жылдағы әкім есебі Талғат Өмірәлиев есептік кезеңді қорытындылап бүгінге дейін 14 елді мекенді аралап келіпті. Бүгін соңғысы. Аудан әкімі халықты көп тостырмады, бірден өткен жылғы атқарған жұмыстарды тізді. Жазиралы өңірдің өткен жылғы басты жетістігі агросала. 48 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Алдыңғы жылмен салыстырғанда өсім 2 есе. Аудан бойынша 168 мың тонна астық қамбаға бастырылған. Өнеркәсіпте де өрлеу бар. Қуаттылығы күніне 9 мың тонна бетон шығаратын зауыт іске қосылды. Феникс Филд Милс жауапкершілік шектеулі серіктестігінің құрама жем және астық сақтайтын өндіріс орнының құрылысы аяқталды. Феникс Филд Милс жауапкершілік шектеулі серіктестігінің өндіріс қуаттылығы жылына 60 мың тонна құрайтын астық сақтау және құрама жем шығаратын зауытының құрылысын салу жұмыстары аяқталды. Жоба құны 4,7 миллиард теңге, 30 жұмыс орны ашылады. Бүгінгі күні 3,1 миллиард теңге игерілді. Зауытты іске қосу мерзімі 2020 жылдың бірінші жартыжылдығында шегерілді. Есептік кезеңде жаркенттіктер жарады. 24 мың шаршы метрден аса тұрғын үйді пайдалануға беріпті. Нәтижесінде 220 тұрғын шаңырақ алып шаттанды. Халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған тағы бір іс ауыз сумен қамту. Көп жылдар бойы кіші шығандықтар күткен мәселе 2019-да толығымен шешіліпті. Ауылдағы 2,5 мың тұрғын бүгінде тіршілік нәрін тасымалдап тұтыну машақатынан құтылған. Әлеуметтік саладағы жұмыстар биыл да жалғасады. 2020 жылы бюджеттен қаржы бөлініп, атқарылатын нақты жұмыстарға қысқаша тоқталып өткім келеді. Биылғы жылы апатты жағдайларының алдын алу және жою мақсатында Шолақай ауылдық округін жиделі ауылындағы өсек өзенін жағалын бекіту жұмыстарына 240 миллион 952 мың теңге бөлінді. Әулиеғаш ауылында өрт сөндіру кентінің құру үшін арнайы автокөлік сатып алуға және оның қызмет көрсетуіне 14,4 миллион теңге бағытталып отыр. 2020 жылы Сарыбел қорғасында ауылдардағы 3 мектеп күрделі жөндеуден өтеді. Құрылыстың жобалық сметалық құжаттары әзір. Аққалатылар үшінде қуаныш бар. Бұл медицина қызметкерлеріне 7 тұрғын үй сатып алынады. Жергілікті бюджеттен 35 миллион теңге бөлініп те қойылыпты. Қорытынды жиында аудан азаматтары бірнеше мәселелерді көтерді. Бірі Әскен Кәріпжанов. Шаруа қожалығы есін суармалы жер жайы мазалапты. Лапток ауыстырған жоқ үкімет тарапынан. Жылда каналдың аяқ жағынан аламыз үстіне жамап, жалғап, қазір бүткіл өзінде дүниенің бәрі сақтап кетті ғой шаруашылықтардың бәрі. Біз жер суғармаймыз, қараға суғарамыз, арық суғаратын болып кеттік. Су тиімсіз пайдаланылады. Панфиловтың жері құнарлы жер, бірақ су жетісіп тұр бізде. Бірақ сол ана ирригационный сеттердің бәрін жөндеуге келтіруіміз керек. Өздеріңіз білесіздер, Амандық ауылы осы мәселені өте жақсы қолға алып отыр. Облыс бойынша республикана қаражат бөлініп отыр. Біз де сол программаға кіріп отырмыз. 43 мыңнан аса тұрғыны бар қалада қоғамдық көлік қажеттілік тудырып отыр. Биылдан бастап шағын шаһарда автобустар қатынайды. Жиында аудан әкімі көпті осылай қуантты. Қазір қоғамдық көлік жоқ. Бәрі таксиге үйреніп кеткен. Бірақ ол ел жұрт сұрағаннан кейін. Сонан кейін біз осы мәселені қазір қолға алуымыз керек деп мен тапсырма бердім. Бұл мәселе келешекте өзінше ішімін табады. Екі апта бұрын аудандағы Крупская атындағы мектеп суық деп ата-аналар дүрліккен еді. Бүгінгі әкім есебінде де олардың тарапынан осы мәселе айтылды. Жиыннан соң Батыржан Байжұманов бірден білім ошағына арнайы барды, жағдаймен танысты. Осындай болмас үшін сіздер күн сайын мектеп ішіндегі температуралық режимін қадағалап отыруларыңыз керек. Отын қоры жетпей, қандай да мәселе болса, аудан әкімдігіне жүгініңіздер. Жергілікті билік хабардар болса, міндет түрде көмек көрсетеді. Енді міне, жып-жылы отырсыздар. Қазір аса суық емес. Сонда да балалар жаурап қалмасын. Бақылауда ұстаңыздар. Бұған дейін суық болған еді. Қазір жағдай қалыпты дейді басшылығы. Қатты сұйық отын қоры да жеткілікті деп отыр. Облыс әкімінің орынбасары жылуды ұдайы бақылауда ұстап, тиісті шараларды қабылдауды тапсырды. На сегодняшний день после бүгінгі күні қалыпты, бұрынғыдай суық жоқ. Қазір бар жағдайды жасап отырмыз. Оқушыларымыз тоңып отырған жоқ. Аудан әкімдігі қажетті отындарды қосымша бөліп қарастырды. Ата-аналар мәселені көтерген соң шешімін тауып отыр. Жалпы панфиловтықтардың есептік кезеңіне халықта аймақ басшылығы да риза. Қанағаттанарлық деп бағалады. Жаңа әкімге көп үміт артады, татулық пен табысты тастамыз деп сенім білдірді. Әкімнің қабылдауында болдым. Үй тұрғын мәселесі жөнінде. Үй тұрғын мәселесі осы өзіміздің әкімшілікке тапсырма берілді.
енді құдай бұрса алда чешілет деген ойдамын. Енді әкім жаман болған жоқ, бәрін жақсы, енді өте жақсы деген сөзді айталам. Камшат Мухамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетсу арнасы, Панфилов ауданынан. Қазақстанда 1 ақпаннан бастап шетел автокөліктеріне сары түсті мемлекеттік тіркеу нөмірлері беріле бастады. Бірақ уақытша тіркеу жарияланғалы тек Алматы қаласында бар болғаны бірді екілі адам ғана көлігін есепке қойғызған. Ал мұндай көлігі бар талдықорғандықтар әлі тапжылмапты. Елімізге әкелінген мұндай автомобильдердің көпшілігі тіркеуге қойылмайды. Ондай көліктер саны ондаған мың. Бас прокуратураға қалыптасқан жағдайға байланысты құқықтық баға беруді тапсырамын. Аталған мәселені шешу үшін үкімет Қазақстанға Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерден 2020 жылдың 1 ақпанына дейін әкелінген автомобильдерді бір айдың ішінде бір реттік тәртіппен уақытша тіркеуді қамтамасыз етуі қажет. Бұл автокөліктерді тіркеу 2021 жылдың 1 наурызына дейін жалғасады. Президент пәрмен берді, үкімет орындатты. Небәрі бір апта ішінде шетелдік автокөліктерге тағылатын нөмірлері дайын болды. Ерекше нөмірлер, ерекше түсті, сары және 18-ші аймақ деген айрықша белгісі бар. Сары нөмірлер Талдықорғанға да жетіпті, бірақ тиісті көліктерін уақытша тіркеуге әкеліп жатқандар әзірге жоқ. 1 ақпаннан бастап қазір кезге дейін құжаттарды тіркеуге, көліктік тіркеуге жүгінушілер болған жоқ. Кеңестер берілуде. Арнайы сонымен қатар осы мамандардың халыққа қызмет көрсету орталықтарында мынау кірістер бөлімінің қызметкері, одан кейін әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері біздің жұмыс кестемізге сәйкес отыр жайғастырылған. Ол кісілерде өздеріне тиісті құзыретіндегі сұрақтарға жауап беруде. Талдықорғанда Қазақстанға Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдерден алынған көліктер баршылық, бірақ иелері асығар емес. Нұрсұлтаннан 100 сары номер алдыртыпты. Әрбірі өз иесін күтіп сарғайып жатыр. Мамандар амалсыз жүйелі құлақтандырудан арға бара алмай отыр. Еуразиялық экономикалық аумақтан кірген көліктерді уақытқа тіркеуге қажетті құжаттар ол күнделікті өткізілетін құжаттармен бірдей. Жаңа көлік иесінің жеке куәлігі және көлікті сатып алған туралы келісім шарты, сонымен қатар қауіпсіздік көлік қауіпсіздік талаптарына сәйкестігі туралы сертификат және осы келгеннен кейін мемлекеттік жаңағы баж мемлекеттік төлемдер төлеу туралы квитанциялар құжаттарын аламыз. 18-ші аймақ атты айрықша белгі аталған автокөліктерді басқа көліктердің арасынан оңай ажыратып, санын қозғалысын бақылауды жеңілдету үшін жасалған. Егер бір жылдың ішінде көлігін тіркеуге қоймаса, иесі арнайы нөмірді қайтарып, көлігін ел аумағынан басқа жаққа кете алады. Ал қазақстандық нөмірге қол жеткіземін десеңіз, мемлекет қоржынына қаржы құясыз. 2 жылға дейін шығарылғандар 0,125 айлық есептік көрсеткіш, 2 жылдан 3 жылға дейін 50 айлық есептік көрсеткіш және 3 жылдан бастап бастапқы тіркеуге қою сомасы 500 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Алғашқы тіркеуге қойған соң, сіз міндетті түрде оның утилизациялық алымын төлеуге міндеттелесіз. Оны да естен шығармау керек. Жалпы ел аумағында бұл категорияға жататын автокөліктер аз емес. Армения, Қырғызстан мен Ресейден әкелінген жалпы көлік саны 52 мыңнан асатын көрінеді. Оның біразы Талдықорған өңірінде жүр. Алмат Хамит, Мәди Байбосынов, Жетсу телеарнасы, Талдықорған. Қадірменді ағайын, бүгінгі айтар ақпаратымыз осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Аман сау болыңыздар.